обрати внимание на их face-to-face, на их дуэль взглядов. Я напоминаю, что два бойца в промежуточном весе, Абдукудир Абдуварисов из Узбекистана и Тимирбулат Кадырбаев из Казахстана. Bizning bosh homiy Adin Expert. Bosh homiy Adin Expert kompaniyasi yordamida tasvirga olindi. Agarda siz stavka qilmoqchi bo'lsangiz, kommentariyadagi silkani bosib, omadingizni sinab ko'ring. Так, мы переходим к третьему бою вечера. Третий бой вечера пройдет в промежуточном весе до 80 килограммов. В синий угол приглашается Абдикудир Абдуварисов из Узбекистана. Абдукудир Абдуварисов назарлаңызда небәрі 20 жастағы спортшы. Еркін күрестен Өзбек Республикасының чемпионы. Одан бөлек грэплингтен Ташкент чемпионатының жүлдегері болған. Және Өзбекстанның аралас шекпе-жектен Өзбекстан чемпионатының жүлдегері. Міне осындай тәжірибемен қазір октагонға көтеріліп отыр. Бұл жекпе-жек 80 келі салмақта өтетін болады. Ресми ММА-де әрине бұндай салмақ жоқ. Бірақ рейтингтік жекпе-жектерде спортшылар өзара белгілі бір салмаққа келісу әбден мүмкін. Жалпы дене бітімдері жартылай орта салмаққа келеді, яғни 77 келі салмаққа, бірақ көп салмақ қуаламау үшін, түсірмеу үшін 80 келі салмаққа келіскен болуы керек. Абдуварисовтың ММА-дегі рекордына келетін болсақ, екі жекпе-жектен тұрады, екеуінде де жеңіске жеткен. Кәсіпқой деңгейде 2021 жылдан бері өнер көрсетіп жүр. Красный угол приглашается Тимирбулат Кадырбаев из Казахстана. Тимирбулат Кадырбаев. Назарларыңызда қызыл бұрышта өнер көрсететін болады. Жасы 24-те. Кәсіпқой рекорды 1-0. Ұлттық жекпе-жек спорт түрінен Қазақстан чемпионы. Жонгерлік самбодан Елорда чемпионы. Одан бөлек джиу-джитсуден Қазақстан чемпионатының жүлдегері деген атағы бар. Және дәл осы Тимирбулат Кадырбаевты қазір анонсер шақырған кезде Балуан Шолақ спорт кешенінде дәл осы Кадырбаевтың жанкүйерлері жеткілікті екенін байқалып отыр. Сонау Елордадан келіп отырғанына қарамастан жергілікті дәл осы Алматыда да Тимирболаттың жанкүйерлері жеткілікті екенін бірден байқатып отыр. При
Представляю бойцов в синем углу октагона. Боец из Узбекистана. Ему 20 лет. Его рост 186 сантиметров. Его официальный вес 80 килограммов. Он чемпион Узбекистана по вольной борьбе. Призер Ташкента по грэпплингу. Призер чемпионата Узбекистана по ММА. Его профессиональный рекорд. Две победы, ноль поражений. В синем углу октагона. Боец из Узбекистана. Абдикудир Абдубуриса. Угла октагона, его соперник в этом бою. Боец из Казахстана. Бойцу 24 года. Его рост 179 сантиметров. Его официальный вес 80 килограммов. Он чемпион Казахстана по жик-пи-жик. Чемпион Нурсултана по боевому самбо. Призер чемпионата Казахстана по джиу-джитсу. Его профессиональный рекорд. Одна победа, ноль поражений. Боец из красного угла октагона. Тимурбулат Хатырбаев. Рефери в октагоне Дауренбек Джакаев. Жонглёр ортада. Кештин үшінші жекпе-жегі Абдукодир Абдубарисов, Темірболат Қадырбаев, 80 келі салмақ. Бірінші раунд, 80 келіге дейін. Уважаемые зрители, поддержим бойцов. Бұған дейін біз аса жеңіл және жеңіл салмақтағы жігіттерді көрген болатынбыз енді. Хорошо. Хорошо. Вас хорошо. 80 келі салмақты кезек келіп отыр. Дәуренбек Джақаевтың рұқсатымен жігіттер бастап отыр. Абдукодир Солақай және еркін күрестен арла шекпе-жекке келген ескеретін болсақ, әрине бұл жігіттен қазір біз күрес күтетін боламыз. Қарсыласының аяғын басып кетті қазір. Солымен дәл деген соққа. Екеуі де аяқтан нық тұр. Жинақы өте жақсы. Қазір оң қолымен дәл тиген соққы өте салқын қанды. Темірболат Қадырбаев. Жинақы. Міне енді өзбек спортшысы да есесін қайтарып отыр. Тейкдаун. Бұл жерде Қадырбаевтың қателігі дземен соққы жасамақшы болған еді. Кимура грип қазір қарсыласының қолын ауырту әдісіне ұстап алған, бірақ позиция ыңғайсыз әрине ауырту әдісін жасауға. Аяққа тұрып кете алады ма Қадырбаев? Иә, өте ыңғайсыз позиция әрине қазақстандық спортшы үшін. Ал Абдубарисов әрине барлық мүмкіншілікті осы жерден қолдануға тырысатын болады. Дземен қазір қарсыласының жан басына соққы жасап отыр. Бұл да дұрыс әрине. Мынадай дземен жасалған соққылардан кейін қазір аяққа тұрған кезде қимылдау өте қиын болады. Қимылдауын қиындата түседі әрине. Қазір бэкмаунт позициясын алмақшы. Мен түсінуімше Абдубарисов қайта-қайта аяқты ішке қарай салып аяқтан қысып ұстап алмақшы, бірақ Қадырбаев оның барлығын көріп тұр. Иә, соққылардың әсерін байқап отырмыз. Бірден Қадырбаев жақтырмай жатыр. Барынша қазір қарсыласын айналуға тырысатын болады. Жоқ, басқа шешім қабылдаған екен. Тағы да сол Кимура грип түсінуімше қарсыласының қолын қысып ұстап алмақшы болды. Тейкдаунға шығып кетпесі болды. Иә, айтып үлгерген жоқпын қазір. Тейкдаун жасап үлгерді және Абдукодир қазір ыңғайлы тұсқа шығуға жақын қалды өзіне. Тіпті бұл тұстан да әрине соққы жасауға болады. Өзінің күрестегі басымдылығын керемет қолдануда қазір. Екі минуттай уақыт қалды раундтың аяқталуына. Иә, өте ыңғайсыз позиция қазақстандық спортшы үшін. Сондықтан қазір оң аяғын қарсыласының астынан шығарып алуға тырысатын болады. Бұрышындағы жаттықтырушылары да қазір сондай кеңес беруде, соны талап етуде. Вот так, вот так.
өте жақсы. Енді міне соққы жаудыруға кірісті. Өзбекстандық спортшы. Бірақ тым аз сияқты. Бұндай позициядан әрине біз әлдеқайда қарқынды шабуыл күтеміз. Говорисов ыңғайлы позиция таба алмауда, толық гард позициясы жабылды. Бұл жерде енді біраз мүмкіншілік бар әрине Қадырбаев үшін. Белгілі бір әдіс жасап кетуі де мүмкін. Уақыт жеткілікті. Бір минуттай уақыт бар әлі. Өте жақсы. Бұл позицияда өзбек спортшысынан әлдеқайда белсенді шабуыл күтеміз. Бірақ қарсыласының үстінде ыңғайлы позицияда болғанына қарамастан соққы жасау ыңғайлы позиция ең алдымен. Өте аз шабуыл бұл жігіттің орындауында. Қазір түсінуімше басты мақсат қарсыласын жерде ұстап қалу, бірақ төреші бір ескерту бермеу үшін қарсыласын барынша тактикалық тұрғыдан сауатты өнер көрсетіп астында ұстап қалу. Шынымен де формальды түрде қазір Абдукодир Абдуварисовке айтатын мін жоқ. Барлығын дұрыс жасап отыр, керек кезде соққы да жасайды. Керемет. Бұл раунд толықтай әрине өзбек спортшысының қолында кетті. Еншісінде кетті. Қазір екінші раундта енді темір болат Қадырбаевқа күрделі бір өзгерістер енгізу керек. У нас второй раунд. Абдукадир Абдуварисов против Тимирбулата Кадырбаева. Честно сказать, для меня немножко неожиданно, что поединок проходит именно в таком формате. Ребята, я думал, больше, наверное, в стойке будут работать, но видим мы много борьбы. Абдуварисов очень габаритный для этого веса парень. Сразу же пошел в проход. У него здесь, в принципе, все в первые 5 минут получалось. Сейчас пытается вторую ногу тоже подхватить и стянуть на канвас. Но пока Кадырбаев держится, да, хорошо равновесие. Но все равно очень тяжело приходится. Видно, что физически, да, боец из Узбекистана крепче, посильнее. И очень тяжело вот с таким габаритным парнем бороться. Вот сейчас есть тейкдаун. И снова будет Абдуварисов здесь навязывать тактику свою, свою борьбу. То, что мы видели, в принципе, в первые 5 минут. Не самое, наверное, зрелищное для зрителей выступление, но, тем не менее, такая тактика присутствует у довольно большого количества бойцов, да, практически на любом турнире. 2-3, а то и больше схваток примерно в таком формате мы видим. Не всегда ребята готовы зарубаться, да, у каждого свои планы на бой, свои плюсы и свои минусы. Мне вот немножко, как Абдукадир работает, мне немножко напоминает, как Даурен Ермеков свои поединки проводит, тоже примерно в таком стиле, да, в борьбе.
жестко бьет, практически не позволяет сопернику подняться. Не все, конечно, но тем не менее стиль очень для меня лично вот напоминает, да, вступление нашего бойца Кадырбаев. Конечно, видно, что ему выбраться, ну, архисложно, да, потому что, во-первых, Абдуварисов буквально плитой его прижимает, да, видно, что он у них промежуточный вес, и я думаю, что помимо того, что было на взвешивании, сколько еще набрал Абдукадир, я не знаю, но визуально, во всяком случае, килограмм, ну, наверное, на 5-7 он тяжелее бойца из Казахстана. И, в принципе, здесь все в рамках правил. Дауренбек Джакаев, наш один из самых опытных рефери, да, на территории нашей республики. И, наверное, не только республики, можно сказать, и в Средней Азии. И фору может дать, наверное, европейским судьям. Да, все он видит. Ну и Абдуварисов очень четко работает. Вот как раз-таки в предыдущем поединке я вспоминал о том, что вот с Артемом мы разговаривали, да, как нужно работать. И вот примерно Абдукадир в таком стиле и работает. Не дает возможности судье поднять. Отдыхает. Не тратит большое количество сил. Ну, точнее, тратит то количество сил, которое необходимо. Не позволяет Кадырбаеву подняться. Ну, а Тимербулату, я даже не знаю, что здесь посоветовать. Удар очень жесткий. И я думаю, вот этот накопительный эффект уже сказывается. Потому что вроде бы нет такой амплитуды ударов. Да, нет... не видим мы той размашистости, да, которой привыкли, наверное, в каких-то моментах, когда в стойке бойцы работают. Но, тем не менее, очень плотно набрасывает. И прям мы вот здесь, не знаю, как в трансляции слышно, но мы возле клетки находимся. Прям чувствуется, что удары очень амплитудные, да, очень крепкие. Поэтому я думаю, и вы тоже, да, заметили, как удары долетают до тела Тимербулата Кадырбаева. И время тут заканчивается, и у нас еще раунд. Такое впечатление, что Абдукадир уже, ну, празднует победу. Это, конечно, немножко рано, да, я думаю, всегда есть шанс. И немножко вот так неуважительно относиться к сопернику. Понятно, Абдуварисов в свои силы верит, но может быть и карма такая, да, моментальная прилететь. Хотя ничего, никаких предпосылок к этому мы не видим. Я не знаю, что сейчас там в углу Кадырбаеву подсказывают, но, конечно, в третьем раунде нужно что-то делать, нужно рисковать, и нужно, во всяком случае, не дать возможности Абдуварисову снова вот эту свою борьбу навязать. Но как это получится, и получится ли вообще, трудно мне сказать. Я Абдукадир өзіне ыңғайлы үйреншікті мәнерде жекпе-жекпізген өз қолында ұстап келе жатыр. Темірболат Қадырбаевқа екі раунд бойы бірде бір мүмкіншілік берген жоқ. Қазір үшінші раундта енді есе қайтаруға тырысатын болады Қадырбаев. Ол үшін 5 минуттай уақыты бар. Е, өзі қарсыласын алға ұмтылғанын күтіп тұр. Шынымен де, егер дәл осы тейкдаундарға құлату әдістеріне келетін болсақ, Абдукадирдің бір бас жоғары екені байқалып отыр.
қарсыласынан еш қиындықсыз екі аяқтан ұстап құлата салды. Сондай бір қарсыластықта байқаған жоқпыз. Демек, Қадырбаевтың жеңіске жетуге деген бір ғана мүмкіншілігі бар деген сөз. Ол дәл осылай арқада жатып, ауырту әдісін жасап көру. Түсінімше қазір аудару свип жасамақшы болды. Қадырбаев бірақ салмағы әлдеқайда өзінің әлдеқайда көп, әлдеқайда денелі қарсыласын бұлай аудара салу қиынға соғар. Абдукодирдің капасы ұшып кеткен екен. Алла, Қадырбаевтың бірі шаршап қалғанын байқап отырмыз. Ой жаман емес. Бірақ көріп тұр, бұны екінші мәрте қайталап көрді. Керемет. Қадырбаевтың дәл тиген бір соқсы. Хайкик! Жауап қайтарды бірден Қадырбаев. Клинч. Қадырбаевтың не үшін күресетінін шыны керек түсіне алмай қойды. Барынша қарсыласын құшағынан қашу керек қой. Клинчке кірудің не қажеті бар? Қазір Абдуварисов ұстай кеткенде өзі де қарсыластық танытқан жоқ. Ешқандай. Керісінше барынша араға шығып түсіп өзінен алыстауға тырысу керек. Қадырбаев тағы да сол позицияға келді. Тағы да гард позициясы. Және барынша қазір Абдуварис қарсыласын мыжғылауға тырысатын болады. Керемет. Ground and pound көріп тұрған жоқпыз әрине. Қатты сондай бір ауыр соққылар жаудырып жатыр деуге келмейді. Техникалық нокаут дауы алыс, бірақ раундты өз еншісіне жазып келе жатыр. Міне арқада жатып қазір әдіс құрастырмақшы Абдукодир. Екі минуттай уақыт бар әлі. Жасап көреді ме ауырту әдісін Қадырбаев? Әзірше ондай мүмкіншілікті берер емес. Қарсыласына өте жақын, ыңғайсыз әрине. Ыңғайсыз позиция Қадырбаев үшін. Октагонның арқасымен итеріліп міне қазір ауырту әдісін жасап көрмекші. Дайындап жатыр. Бірақ уақыт деген зымыра өтіп бара жатыр. Қарғаны уақыт қалды. Ашық гард позициясы. Иә. Толықтай үш раунд бір сценариймен өрбіп келе жатыр. Сондай таң қалатындай ештеңе көрген жоқпыз бұл жекпе-жекте. Бұған дейін әрине Абдукодир Абдуварисовтың күрестегі тәжірибесін ескере отыра шамамен осындай мәнерді күткен болатын бұл жігіттен. Бірақ Қадырбаевтан әлдеқайда белсенді бәсекелестік жоғары жекпе-жек күткен еді. Бірақ Қадырбаев темір болады өкінішке орай жоғары деңгейде қарсыластық көрсетті деуге келмей. 30 секундтай уақыт қалды. Міне қазір раундтың соңына қарай бірнеше ауыр соққысын дарт алды. Соңғы секундтарда тіпті аяққа тұрды екеуі де. Алға ұмтылды Қадырбаев, бірақ кеш. Иә, кезекті тартысты жекпе-жек, кезекті Қазақстан және Өзбекстан спортшылары арасындағы тартысты жекпе-жек. Біз кім жеңіске жеткен барлығын түсініп отырмыз. Әрине, асықпай төрешілердің шешімін күтейік.
қазір раундтың ең қызық сәттері, міне лоу-кик, кешіңіздер, хай-кик болған сәт. Тіпті қорғанысқа келіп тигеніне қарамастан соққының әсерін байқадыңыздар. Алло. Абдукадир Абдуларисов өз жеңісін тойлауда. Бұл естеріңізде салатырайын 80 келі салмақта болған жекпе-жек. Ресми ММА-де әрине бұндай салмақ жоқ. 77, яғни жартылай орта, немесе 84 орта салмақ бар. Бұл жігіттер 80 салмақта келіскен өзара. Алдағы уақытта Абдукадир Абдуларисов қай салмақты өнер көрсетеді екен? Сол қызық. В конкурентном бою по истечении трех раундов победу единогласным решением судей одержал боец из синего угла октагона Абдукадир Абдуларисов. Я Абдукадир Абдуларисовты жеңісімен құттықтаймыз. Бүгін осымен екінші өзбекстандық спортшы жеңіске жетіп отыр. Турнирдің ең алғашқы жекпе-жегінде Асад Кохаров жеңіске жеткен болады. Міне енді өзбекстан командасының екінші спортшысы да жеңіске жетіп отыр. Жалпы бүгін 5 өзбекстандық спортшы өнер көрсету керек. Олардың екеуінің өнерін тамашалап үлгерді. Ал біз ары қарай жылжимыз. Кезекте Азим Османкулов пен Лазисхон Узбековтың арасындағы жекпе-жек. Давайте поздравим победителя, Абдукадир Абдуларисов. Алхамдулилля. Саламу алейкум, хаммаге. Қазақ елі. Иншаллах, бұнан кейін победаларды көп қыламыз. Мені тұқымас ұстазымды үйдіға Фахрадан Мардиевті. Парыздегеге рахмет бойге қойған үшін. Иншаллах, поискеге барамыз. Хусындан Мардиев, Мехрадан Мардиев ұстазларыңыз қаттықан рахмет. Менің үшінші ярдам кел, ярдам беріп. Пәдесіке береткен, Шерзатекке Бұриев, Ахмеді, Селіп жүкелерге рахмат. Құда қоласа, бұнанке көп үйтік қыламыз, нәтиже қыламыз. Пабейданы нөл қуап кетамыз, иншаллах. Хамдулиллах.